Менің атым Арай. Жасым 28-те. Жоғары білімім бар. Астанада жұмыс істеймін. Жақында анам қайтыс болып, ауылдағы жалғыз тұратын әжемнің қолына жазғы демалысымна бардым. Біраз уақыт жанымды емдеп тынығып келейін деп. Бірақ ол ауыл маған тыныштық емес, керісінше тәніме от жаққан тосын сезімді сыйлады. Ол үйге сол күні кешке келді. Анамның туысқан інісі екен, шамамен 50-ге таяған. Қара костюм, сәл тершіп тұр, бірақ өз-өзіне сенімді. Даусы барқыттай, жүрісі баяу, салмақты. Бірақ ең қызығы, оның жүрісімен қатар шалбарының ішіндегі әлдебір ауырлық көзге ұрып тұрды. Мен еріксіз төмен қарап қойдым. Сол сәтте жүрегім біртүрлі соға бастады. Біртүрлі тартылыс сезімі. Бейтаныс адам, бірақ мені іштен шымырлатып, бір тылсымға тартып бара жатқандай. Түн барлығы ұйқыда. Мен сыртқа шықтым. Ауылдың тыныштығы, жұлдыздар. Кенет артыма қарасам, ол тұр. Ұйықтап қалмадың ба, деді. Жоқ, көңіл күпті, дедім мен жай ғана. Ол маған жақындап келді. Қолында темекі шылымды тұтатып маған қарап тұр. Көздері терең, үнсіз, бәрін айтып тұрғандай. Сірә ол да бірдеңе сезіп тұр. Кешір, деді ол, күтпеген жерден. Не үшін, дедім, саған бұлай қарамауым керек, бірақ еріксіз. Ол үнсіз қалды, менде. Ол жақындап келіп шекемнен сипады. Тоқташы, дедім ақырын, бірақ денем қарсы емес еді. Қаласаң кетейін, деді. Қаламадым деп айтсам өтірік болар, дедім мен. Сол сәтте бір-бірімізді тым жақын тұрдық. Ауамыз араласып кетті. Оның демімен, денесінің иісінен әйелдік табиғатым оянып кеткендей. Екі бетім ду етіп жанды. Ол менің белімнен жай ғана ұстап, ішке кіріп кетті. Ештеңе болмады, бірақ сол түн менің ойымды бүлдіріп кетті. Келесі күні бәрі бұрынғыша сияқты еді, бірақ мен емес. Түнгі үнсіз жақындық, оның белімнен ұстап көзіме тік қарағаны бәрі әлі де жанымда тұрғандай. Таңғы ас үстінде өзімді сабырлы ұстауға тырыстым, бірақ мен оның көзінен түнімен ұйықтамаған, іште буырқанған бір күйді көріп отырдым. Қант салайын ба шайыңа, дедім. 2 шай қасық, деді ол көзін тайдырмастан. Мен кесеге еңкейіп қан салып жатқанда, оның көзі менің арқамнан төмен сырғып беліме, одан ары тағы да сол жерге, тура сол түнгі ойларымыз ұласқан тұсқа түскенін сезіп тұрдым. Арай, деді кенет. Иә, сен қазір кетсең мен өкініп қаламын, бірақ қалсаң бұл ауыл сені кешірмейді. Мен кешірім үшін емес, шындық үшін өмір сүргім келеді, дедім жай ғана. Сөйтіп, орнымнан тұрдым да сыртқа беттедім. Бірақ ол менің соңымнан ерді. Кешке қарай бақшада жалғыз жүргенмін. Ол артыма келіп үнсіз тұрды. Бүгін сені түсімде көрдім, деді. Қандай түс? Сен мені сүйіп тұрсың, бірақ мен саған тиіспей тұрмын. Сонда сен жылап жібердің, неге мені қаламайсың деп. Ол жақындады, мен қозғалған жоқпын. Себебі қаламағаным емес, күткенім еді. Ол қолын мойныма қойып, бетіме еңкейе түсті. Тынысы маған тиді. Мен көп дүниені бастан өткірдім, Арай. Бірақ дәл сен сияқты мені іштен қопарған әйел болмапты, деді. Сол сәтте менің жүрегімде тәнімді оны қалағанын мойындады. Ол мені құшақта баяу демал тұрды. Жейдемнің түймесін ашпады, киімімді шешпеді, бірақ жылы алақаны белімде қозғала бастағанда ішімде тоқтаусыз толқын жүріп өткендей болды. Мынау, деді ол сәл шегініп. Не? Қарай көр, сенің құшағыңда менің тыпыршып тұр ғой, деді. Ол күліп айтты, бірақ менің ұялдым. Керісінше қызара отырып, қолымды оның белінен төмен сырғыттым. Терең тыныс алды. Ойнама, деді. Жоқ, бұл ойын емес, дедім мен. Сол сәтте екі адам емес, екі жалындаған мұң, екі жанашыр тән үнсіз ұғысты.
Күннің қызғылт шапағында ол мені ақырын жерге отырғызып, үстіме өзінің күртешесін жауып қасымда жатты. Ол кеште бәрі тыныш еді. Ауыл үйі тып-тыныш, тек жүректің дүрсілі ғана айқайлап тұрғандай. Әжем ерте жатып қалған, ал мен өз бөлмемде, бірақ ұйықтар түрім жоқ. Телефонды шұқылап, өзімді алдағансып жатқанмен санам сол бір еркекті армандап жатты. Төменгі бөлмеден оның жүріп келген дыбысы естілді. Суды ішіп тұрған болар. Кейін есік ақырын ашылды да, дәлізде бір сәт үнсіздік орнады. Менің жүрегім тоқтап қалғандай. Қадамдары баяулап дәл менің есігімнің тұсына келді. 1-2 секунд үнсіздік, сосын жай ғана есікті тықылдады. Мен үндемедім, бірақ орнымнан тұрып есікті аштым. Ол кірді. Үстінде тек ақ футболка мен спорт шалбар, ал мен түнгі жібек халатпен, шашым жайылған күйі. Бөлмеде тек 2 демнің дыбысы ғана қалды. Мен саған тиіспей-ақ кетейін деді, бірақ кеткің келіп тұрған жоқ қой, дедім мен ақырын. Ол күлді, бірақ көзі жанып тұрды. Жан жүрегіммен мені тілеп тұрғанын жасыра алмады. Қаласаң қалайын, деді. Мен жай ғана басымды изедім. Ол маған жақында баяу құшағына басты. Жай емес, сақтықпен, дірілмен, бірақ шексіз нәзіктікпен. Сол сәтте менің денем күйіп бара жатқандай еді. Оның алақаны арқаммен сырғып төмен қарай беліме жеткенде мен еріксіз демімді ішіме тартып қалдым. Сен тоңып тұрсың ба, Рай? Жоқ, жаным ысып барады, дедім. Ол мені төсегіме жайғастырып, үстіме ақырын отырды. 2 алақаны менің бетімді сипады. Көзіміз сөйлеп тұрды. Сосын оның денесі менің денеме жақындасқанда бәрі тоқтады. Уақыт жоқ, әлем жоқ, тек екеуміз ғана. Сол түні біз бір-бірімізді аштық. Киім емес, ойлар шешілді. Ет емес, сезім тоғысты. Оның демі мойнымнан шарлап, қолы менің сыздаған тұстарымды сипалай өтсе, мен де қарап тұрмадым. Қолым оның ішінен сырғып, баяу төмен қарай созылды. Тоқта, деді бір сәт. Неге? Өзің дайынсың ба? Сол сәт дүние біз үшін қайта басталды. Таңға дейін бәрі үнсіз болды. Бірақ үнсіздіктің ішінде аңырсыған дем, жанды шымырлатқан ыстық тиюлер, және ең соңында жастыққа аққан көз жасы да болды. Ол мені құшағына алып жатты. Қайтам, деді сыбырлап. Қайда? Ертең ауылға кетемін. Бұл арман болып қалуы тиіс. Мен үнсіз ғана оның дәу самайын ақырын ұстадым. Бұл қоштасу еді. Бірақ менің тәнім де, жаным да оны ешқашан босатпайтынын енді білдім. Таң. Күн әлі шықпаған, бірақ мен ұйықтамағанмын. Төсекте шалқамнан жаттым. Кеудемде бос кеңістік, жанымда иісі ғана қалған дене. Ол түнгі 5-те кететінін айтқан, ешкімге айтпай тым-тырыс сезім сияқты. Тек есіктің жабылғанын естідім. Бітті. Орнымнан тұрып терезеге бардым. Шашым тарқатылған, денем әлі де кешегі түннің ыстық демін сағынып тұр. Көше іші қараңғы, бірақ алыс көліктің шамы бір сәт жарқ ете түсті. Ол еді, кетіп бара жатыр. Сол дәу самай, сол иіс, сол ыстық алақан енді тек естелікте қалды. Арада 3 ай өтті, қалаға оралдым. Жұмысқа кірістім. Сырт көзге күліп жүрген адамдаймын, бірақ ішкі әлемімде сол бір дәу сағыныш күнде тамырымды қырқып тұратын. Ол кеткеннен бері ешбір еркекке ішім жыламайды. 1-2 адаммен сөйлесіп көрдім, тіпті иістері де жат, демдері де суық. Мен ұмытпадым, тәнімде, иісімде, оның иісін, демін, салмағын, баяу қозғалған сәтін күні бүгінге дейін сақтап жүрмін. Күндер жылжыды, тән ұмытты, жан жоқ. Ол түндер мен сол еркектің өткенің көлеңкесінде қалды.
Сол сәтті қызуын сағынсам да жүрегім өзге жылуды іздей бастады. Бір күні жұмысқа асығып бара жатып, автобуста бір жігітпен қатар отырдым. Тым қарапайым, үстінде ескірген көк жейде. Алайда көзінде тыныштық бар. «Кешіріңіз, мына аялдамадан түсесіз бе?» деді. «Иә, түсемін. Онда мен де». «Қап, жаяу жүретін болдық қой екеуміз» деп күлдім. Бұлай басталды бәрі. Ол мені шақырған жоқ, құшақтамады, тек тыңдады. Тек жанымдағы ауыр жүкті үнсіз бөлісті. Апта сайынғы кездесулер әдетке айналды. Енді мені құмарлық емес, сенім баурап алды. Бір күні ол қолымнан ұстап тұрып, мен сені тәніммен емес, тағдырыммен жақсы көргім келеді» деді. Сол сәтте мен көзімнен жас шығып, жай ғана «Мен дайынмын, өзімді енді ғана тауып жатырмын» дедім. Бүгінде мен анамын, иә, біреудің жарымын. Бір кездері тән қызығына алданғаныма ұяламын. Бірақ мен сол арқылы өзімнің шын әйелдік болмысымды таныдым. Жан рахаты тән ләззатына емес, түсінік пен құрметке негізделеді екен. Бүгінде менің күйеуім дәл сол қарапайым жігіт. Ол жатын бөлмеде керемет болмағанымен, бірақ махаббаты алыптай. Әжем маған соңғы рет алақанын жайып ақ батасын беріп еді. «Қызым, өз бақытыңды тап» дегені әлі күнге дейін жаңғырып тұрады құлағымда. Сол бата бергеннен бері мен де өткеннің елесін артқа тастап, жаңа өмірге қадам бастым. Бұрынғы еркекті ойламайтын болдым. Оның жылтырақ өмірі мен жалған сезімі көңілімнен өшті. Әжемнің батасы қабыл болды. Мен енді расымен бақыттымын. Себебі мен бақытты төсектен емес, түсіністіктен, жан тыныштығынан, көзге көрінбейтін шынайы мейірден таптым. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғалар ұнап жатса, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.